Ассаламу алейкум, ардақтаған эфирде бірінші қарағанда телеарнасына ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Тәуелсіз еліміздің Конституция күні Қарағанды қаласында да жоғары дәрежеде аталып өтілді. Мереке қарсаңында әнсүйер қауым үшін Q-Mix фестивалі ұйымдастырылды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Нығымет Тұрмақов атындағы мамандандырылған мектеп-интернатында өткен алғашқы қоңырауға қатысып, білім ордасына 5 миллион теңгенің сертификатын табыс етті. Азиада ойындарында джиу-джитсудан қола медальді жеңіп алған Нұржан Сейдуәли және синхронды жүзуде қола жүлдеге қол жеткізген апалы сіңілі немістердің қатысуымен баспасөз жиыны өтті. Атазан еліміз үшін ең қасиетті рәміздердің бірі. Осынау заңмен халқымыздың тұрмыс салты қалыптасып, өмір сүру дәстүрі жалғасуда. Облыс орталығында Конституция күні кең көлемде тойланды. Атаулы мерекеге орай бірнеше іс-шаралар легі болып өтті. Мейрам күнінде шығармашылық ұжымдар өнер көрсетіп, концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов облыс тұрғындары мен қонақтарын мерекемен құттықтады. Атазан айқын, болашақ жарқын. Осындай атпен мереке күні концерттік бағдарлама орталық саябақтың батыс бөлігінде өтті. Салтанатты шара театрландырылған хореографиялық қойылыммен басталып, Қазақстан эстрадасының жұлдызы Қуандық Рахымның «Мен қазақпын» әнімен жалғасын тапты. Шара аясында облыс әкімі Ерлан Қошанов көпшілікті Конституция күнімен құттықтады. Атазан қазақстандықтардың бүгінгі күнге жеткен еңбегінің жемісі мен жеңісі болып қалмақ, деді аймақ басшысы. Бүгінгі Конституциямыз тәуелсіз Қазақстанымыздың алтын тірегі болып отыр. Соның арқасында біз бірлігі бекем халыққа айналып отырмыз. Біз алдында биік мақсаты бар мемлекет екенімізді дәлелдедік. Біз бүгінгі күнде елбасымыздың арқасында ең тұрақты, ең бейбіт елде өмір сүруге мүмкіндік алып отырмыз. Ал осы алаңсыз өміріміздің басты кепілі ең алдымен ата заңымыз, ол біздің конституциямыз. Сондай ақ Адам Гүлбану Серікова, Дайыр Темірғалиев, Фархат Сапан, Динара Тұңғышбаева, Полина Штыкова сынды шаһарымызға танымал әртістер ән шырқады. Бұдан бөлек жиналған жұрт Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестік ансамбльдері мен барабан шоудың өнерін тамашалады. Қазақстанымыз бүгінгі мерекесі құтты болсын. Еліміз әрқашан жандана берсін, өркейе берсін. Әрбір отбасыға тек аманшылық тілейміз. Сол мереке тағы да құтты болсын. Барлық Қазақстан халықтары тек қана татулықта, бірлікте өмір сүрсін деп ойлаймыз. Аспанымыз ашық болсын. Концерттік бағдарлама мейрам күні күндіз басталып, кешке дейін жалғасты. Атазан мерекесінің көркін одан әрі Q-Mix фестивалі қыздыра түсті. Ал кешкісін Mosaic Life Band тобы жанды дауыста өнер көрсетті. Ажырқын Сесен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Нығымет Тұрмақов атындағы дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп-интернатқа 5 миллион теңгенің сертификатын табыс етті. Облыс әкімі салтанатты шараға қатысып, білімгерлерді жаңа оқу жылымен құттықтады. Биылғы жылы облыстың 22001 сынып оқушылары үшін алғашқы қоңырау соғылды. Жалпы аймақта 512 мектеп бар. Олардың 11-і арнайы мамандандырылған мектеп-интернаттары. Облыс әкімі Ерлан Қошанов білім күні қарсаңында Нығымет Нұрмақов атындағы дарынды балаларға арналған мектепте болып оқушылар мен ұстаздарды оқу жылының басталуымен құттықтады. Қадірлі біздің оқушылар, аяулы ұстаздар, ата-аналар, бүгін үлкен мереке, білім күні, осындай бір әдемі күні сіздермен бірге болғаныма мен өте қуаныштымын. Биыл 22 мың оқушы осы біздің облыс бойынша біздің бүлдіршіндеріміз кішкентай алғаш рет мектептің табалдырығын аттайды екен. 10 мыңнан астам түлектер мектептерін бітіріп үлкен жолға, үлкен өмір жолына аттанады. Міне соларға біріншіден сәттілік тілеп қойылым келеді. Сонымен қатар, білім күні ол тек қана оқушылардың мерекесі емес, ол ең біріншіден мен ойлаймын, ұстаздардың төл мерекесі. Себебі осы
ауытпашылыққа, ыстық суыққа бәріне көніп жүрген ол ұстаздар. Сондай облыс әкімі Ерлан Қошанов үздік оқу ордасына құрғол келмей ерекше сый жасады. Робототехника зертханасын ашылуына сертификат табыс етті. Это супер школа, здесь учатся супер ученики, поэтому мы решили подарить вам супер лабораторию. Где сертификат? 5 миллион тенге на сертификат. Екімнонжетіншылы Нұрмақ фатындағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернаты Қазақстандағы ең үздік мамандандырылған білім беру ордасы деп танылған болатын. Бүгінде аталмыш оқу ұйымы көп тілділікпен аймақта көш бастап тұр. Дәл осы білімге деген заманауи тәсіл ата-аналарды қуантады. Бұл мектепте мен үлкен ұлым бітіріп шыққан, үлкен ұлым екінші ұлым бітіріп кеткен. Осы жерде бұл мектептің деңгейі де, сабақ беру сапасы да өте жоғары болғанына өзі көзім жеткеннен кейін екінші ұлды, үшінші ұлды осы тағы осы алып келіп отырмыз. Балаға қиын болады деп ойламаймын, өйткені бала деген бейне бір губка сияқты да сіңіріп ала береді өзі бойына. Әр нәрсе өз уақытымен ғой, білім алу уақыты бар мысалға балаға. Сол уақытқа сай кеп тұр, осы қазірден баса білім алмаса, кейін білім алу өте қиын болады деп ойлаймын. Нұрмақов атындағы мектеп-интернат балаларды 5-ші сыныптан бастап қабылдайды. Олар бірнеше турдан тұратын емтихан тапсырады. Бұл 3-5 сыныптың орнына 4 сынып ашылыпты. Мектеп табалдырығын жаңадан аттаған оқушылар таңдауларына еш өкінбейтіндерін айтады. Ендігі мақсаттар оқуларын жақсы оқып, ата-аналарын үмітін ақтау. Бірінші, 102-ші мектепте оқып жүрген кезімде 5-ші сыныпқа әкем Нұрмақов мектебіне оқисың деді. Сосын мен тест тапсырғаннан кейін осы мектеп маған ұнады. Жаңа оқу жылынан бастап мектептің барлық 500 оқушысы әдеттегі кесте бойынша оқитын болады. Интеллектум кабинетінде оқушыларға 30-дан астам ойын жиынтығы даярланған. Бұл ақыл ой ойындары балалардың ойлау қабілетін дамытуға септігін тигізеді. Сондай-ақ әртүрлі байқаулар мен олимпиадаларға дайындық жүргізіледі. Бір сөзбен айтқанда облыстың үздік білім беру ордасы жаңа белестерді бағындыруға дайын. Оқу жылына облыс әкімінің өзі тікелей жаңа оқу жылына алғашқы салтанат мерекемізге келіп қатысты. Және де осыған дейін мектебімізде қаншама осы кезге дейінгі жабдықталған қаншама кабинеттеріміз бар еді жаңа оқу жылы бойынша. Енді қазіргі таңда облыс әкімі бізге VEX роботтары 5 миллион теңгелік келіп подарит етіп кетті, кабинет ашып кетті. Сонымен бірге осы жаңа оқу жылына тағы бір жаңалығымыз. STEAM лабораториясы ашылуда. 6,5 миллион тұратын STEAM лабораториясы ашылуда. Салтанатты шарадан кейін облыс әкіміне экскурсия ұйымдастырылды. Аймақ басшысы ғылым зертханасынан бастап, өзге ұлт өкілдерін мемлекеттік тілде оқытуға үйрететін қазақ тілі кабинетін аралады. Сонымен қатар облысымыздан келген 200-ден астам балалар тұратын мектеп-интернатында көрді. Айжарқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда келесі жылдан бастап жаңа археологиялық жұмыстар жүргізілмек. Сарыарқа өңірінде қола дәуіріне жататын металлургиялық өндіріс ошақтарының орындары сақталған. Бұл жұмыстарға Жапон, Ресей ғалымдары қызығушылық танытып отыр. Облыс әкімі жергілікті және шетелдік тарихшылармен кездесіп, болашақ жоспарларды талқылады. Аймағымызда 2700 ескерткіш, 1540-тай тарихи мәдени орын облыс әкімдігінің қаулысымен қорғауға алынған. Соңғы 5 жылда 70 кесене қайта жөнделді. Жапондық археолог Ясуюки Мураками жергілікті ғалымдармен 2016 жылдан бірлесе жұмыс істеп келеді. Айтуынша біздің ерамызға дейін 2000 жылдай бұрын адамдар темір қорытқан алғашқы метал өңдейтін өндіріс ошағы таяу шығыс Израильден табылған. Сондай метал балқытқан пештер Қазақстанда, оның ішінде орталық Қазақстанда көптеп кездеседі дейді ғалым. Мен жергілікті ғалымдармен осы салада біраздан бері еңбек еткен тәжірибем бар. Метал балқыту батыстан басталып шығысқа жеткен. Темір қорыту өңде оны тасымалдау жолы жібек жолынан ерте басталған. Қарағанды осына өндіріс ошақтарының ордасы болған. Сарыарқа даласында Беғаз Дәндібай мәдениетіне жататын Ақтоғайдағы қорымдар, Ұлытау, Қарқаралы және аймағымыздың барлық жерінде тарихи ескерткіштер бар. Былтырғана Шет ауданынан қола дәуірінде салынған пирамида табылды. Енді Қарқаралының Бүркіт ауылында ғалат қонысында метал балқытқан пештер табылып отыр. Ғалымдар өндіріс ошағына қазба жұмыстарын келесі жылдан бастап жалғастырмақ. Ғалат қонысында сонау
Қола дәуірінің соңғы кез Биғазден Дібай дәуірі дейді, сол дәуірдің ескерткіштерін қазуды келешін жауасын. Бұл Қарқаралының жерінде, Қарқаралының әр жағында Комсомол деген әделесі бар, Киргизияның Комсомол деген әделесі. Сол жерлерді қазып жатырмыз. Тарихи ескерткіштерді зерттеуге 2016-2018 жылдарға облыстық бюджеттен 36 миллион теңге бөлінген. Сонымен қатар тарихи ескерткіштерді көруге келетін туристтер де аз емес. Тек әзірге онда туристерге жағдай жасалмаған. Облыс әкімі Ерлан Қошанов ғалымдарға қолдау білдіретін атап өтті. Ваше пребывание на нашей Карагандинской земле. Сіздердің Қарағандыға келіп жатқандарыңызға қуаныштымыз. Әрі біз үшін пайдалы. Қарағандыда көне ескерткіштер көп. Оларды зерттеуді біз сіздермен, жергілікті ғалымдармен бірлесе атқарамыз ғой деп ойлаймын. Археологтардың пікірінше, Алат қонысында қазба жұмыстары 2009 жылы басталған. Ал археолог Арман Бесенов Қарқаралының Талды ауылынан жергілікті шеберлер өңдеген 3000 алтын әшекейді тапқан. Бүгінде археологиялық жәдігерлер жергілікті музейлерге тапсырылуда. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал мектепке жол республикалық акциясы жалғасын тауып жатыр. Қайырымдылық шарасын бұл жолы кәсіпкерлер ұйымдастырды. Білім күні қарсаңында Фараби мейрамханасының иесі 12 оқушыға сыйлық табыстады. Өздеріңіз білетінде елімізде соңғы жылдары дәстүрлі түрде мектепке жол акциясы өткізіліп келеді. Бұл шарада аз қамтылған және көп балалы отбасыларына жаңа оқу жылына дайындық кезеңінде көмек көрсету мақсаты көзделген. Атап өту керек, Фараби мейрамханасының иесі мектепке жол акциясынан жылда қалыс қалмайтын көрінеді. Бұл жолы аталған мейрамхананың қожайыны 12 балаға қайырымдылық көмек көрсетті. Кәсіпкер оқу құралдарын нөмір 81-ші мектептің оқушыларына сыйлық ретінде табыстады. 20 жылдан астам осындай қайырымдылық қорымен айналысады. Бүгінде міне осы қаламыздың оқушыларына өзіміздің сый-сипатымызды бердік. Себебі қазір өздеріңіз білесіздер, қайырымдылық акциясы жүріп жатыр. Мектепке жол деп аталатын. Сондықтан бүгінгі мерекемізге де біз оқушыларды шақырдық. Қалалық білім бөлімінің қызметкерлері акцияға қатысушылардың саны жыл санап артып келе жатқандығын айтады. Бүгінгі таңда акция аясында қайырымдылық көмек қаламыздың 300-ден астам оқушысына көрсетілген екен. Еске сала кетейік, мектепке жол республикалық акциясы 30 қыркүйекке дейін жалғасады. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық мектеп оқушылары Қызылордада өткен төтенше жағдай бойынша жарыстан командалық есепте жеңімпаз атанды. Тамыздың 20-сы мен 29 аралығында өткен сайысқа ТМД және еліміздің жас жеткіншектері қатысқан болатын. Жерлестеріміз 10 түрлі сынақтан сүрінбей өтіп жоғарғы көрсеткіш көрсетті. Қаламыздағы 95-ші мектептің Сирена қозғалысының жас инспекторлар жасағы Ғазиз Байтасов атындағы 19-ші лотта бас жүлдені иеленді. Онда жол қозғалысы ережесі, жас санитар, жас эрудит, үгіт бригадасы, велосипедте тиісті тапсырмаларды орындау сияқты түрлі сайыстар болған. Владимир Ержик топ командирлер жарысында үздік саптық командир атанды. Есть еще у нас индивидуальные награды. Это второе место в конкурсе юный эрудит. Бізде жекеленген қатысушыларды алдыңғы орындардан көрінді. Команда мүшелері жас санитар үгіт бригада сайыстарынан 2-ші орынды алды. Ал Абылайхан Төкен жол қозғалыс ережесінен 1-ші орынды, мен үздік саптық командир сайысынан 1-ші орынды иеленді. Алғашында жергілікті елді мекендерде облыста жас инспекторларының сайыстары ұйымдастырылған. Солардың ішіне 95-ші мектептің оқушылары дара озып шықты. Жеткіншектер жол ережелерін жаттап, тынымсыз дайындығының арқасында бас жүлдені жеңіп алды дейді қарағандылық команданы бастап барған Гүлнұр Құдайбергенова. Қазақстанның Астана, Алматы, Шымкент қалалары және қалған облыстары, сонымен қатар ТМД-ның Ресей, Белоруссия, Қырғызстан командалары қатысты. Яғни 19 жасақ, 190 бала қатысты сайысы. Слетта 12-14 жас аралығындағы балалар сайысты. Енді жарыс жеңімпаздары ТМД бойынша өтетін жас инспекторлар сайысына қатысады. Келесі жылы республикалық жарыс Қарағандыда өткізіледі деп жоспарлануда. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Джакарта төрінде ел намысын абыроймен қорғаған спортшылар қаламызға оралды. Нүркен Әбдіров атындағы спорт сарайында жүзуден қола медальді жеңіп алған Нұржан Сейдуәли және синхронды жүзуде қола жүлдеге қол жеткізген апалы-сіңілі немістердің қатысуымен баспасөз жиыны өтті. Жиында спортшыларды спорт басқармасының басшысы Дмитрий Карпов құттықтады. Баспасөз отырысында спортшылар Азияда спорт бәсекесінде алған әсерлерімен бөлісті. Азияда ойындарында Нұржан Сейдуәли күтпеген нәтижеге қол жеткізген. Себебі джиу-джитсу спортынан ел намысын қорғаған спортшы тек алтын жүлдені көздеген көрінеді. Алайда жерлесіміздің бұл мақсатқа жету жолында Біріккен Араб Әмірлігінің спортшысы кедергі жасаған. Ал үшінші орын үшін бәсекеде Нұржан өзбек спортшысын жеңіп қола медальға ие болған екен. Басындағы үміт негіз алтынға мақсатымыз алтын болған, алтын алу. Енді кішкене жаңағы дайындығымыз кішкене жетпеді енді адаптада қадағанда. Сон қанағат болғанда да қола жүлде Азия ойындарын біз өйткені джиу-джитсу спорты Азия ойындарына осы алғашқы рет кірген соң жаңағы біздің еліміздің жаңағы қадағанның атынан өзі жалғыз алғашқы медаль алып келу өте қуанышты. Ал апалы сіңілі немістер өздерінің жеткен жетістіктеріне дән риза. Екатерина мен Александраның ендігі жоспары әлем чемпионатында және 2020 жылы болатын олимпиада ойындарында жақсы өнер көрсету. 23 жастағы қыздар спорт саласында мүмкіндігінше ұзақ уақыт қалуды көздеп отыр. Бұл жеңісімізге біз қатты қуандық. Әрине қарсыластарымыз өте мықты болды. Ендігі алға қойған мақсатымыз әлем чемпионатына дайындалу. Сонымен қатар 2020 жылы өтетін олимпиада ойындарында жақсы нәтижеге қол жеткізу. Бізге сенім артып қолдау көрсеткендерге алғысымызды білдіреміз. Жиында спортшыларды спорт басқармасының басшысы Дмитрий Карпов құттықтады. Еске салайық, 18-ші жазғы Азияда ойындары 18-ші тамызда басталып, 2-ші қыркүйекте аяқталған болатын. Аталған спорт бәсекесінде Қазақстан ұлттық құрамасы 9-ші орынды иеленді. Ел қоржынында 15 алтын, 17 күміс және 44 қола медаль бар. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған апта басы дүйсенбі күні келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толқын нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.